Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен, Мұхамеджан. Айша. Аружан. Достар, бүгінгі челлендж «Көп, аз, ешнәрсе» деп аталады. Қазір, достар, біз үшеуміз сулифа жасаймыз және де кім жеңеді, мына ыдыстардан өзінің қалағанын таңдап алады. Егер бізге ештеңе түссе, онда біз ештеңе жемейміз, отырамыз былай, сілекейіміз ағып, көріп, қызығып отырамыз. Ал егер бізге көп түссе, онда наоборот адамдардың көздерін қыздыртамыз, ам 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 деп. Ал егер аз түссе, онда, как обычно, жей береміз. Бастайық. Енді мен ингредиенттерді өзім дайындадым бәрін. Біреусіне көбірек салдым, біреусіне аз салдым, біреусіне вообще ештеңке салған жоқпын. Қазір енді көрейік, кімге көп түседі, кімге аз түседі, кімге ештеңе түседі. Давайте, ал, сулифа Біз оны ойнаңдар. Сулифа арқылы шешетін боламыз. Сулифа! Сулифа! Yes, мен Аружан екінші, давай, кім? Сулифа! Сулифа! Мен бірінші осыны таңдаймын. Опа, бірдеңке бар уже. Бісміллә, қарамаймыз, қарамаймыз. Мұхамеджан таңдайды. Енді мен мынаны, давайте мен мынаны. Ей, жоқ, болды, таңдап қойдым ғой. Жарайды. Болмайды. Ұстап қойдым. Айшаға без выбора. Енді Енді Мне кажется, уже ешнәрсе жоқ. бір, екі, үш. О, О, менде ең көбі. Менде аз. Менде аз. Бұл жерде M&M'стер, міне. Менде де. Прям Аружанға повезло, көп. по очереди, достар. Көп, аз, ештеңе. Қазір мен жей беремін. Оң қолмен жейміз. Менде түк жоқ. Менде тарелка бар. Айша, сен қарап отыр, жаласай тарелкаңды бір екі рет. Негізі мен білдім, өйткені андай біткенге кішкене көрінді. Мен негізі бірінші болсам, онда алдындағыны таңдайтын едім. Мен, білесіз ба, неге мынаны таңдадым? Өйткені сіз прям былай көп нәрсе бар, шықырамас үшін былай ақырын қойдыңыз да. Ендігіде уже қазір екіншісінде олай істемеймін, көздерін жұмып тұратын боласыңдар. Да. Айша, жегің келіп Мен отыр негізі ма? M&M's қатты жақсы көремін. Мен де. Оңайырақ. Да, бірақ жегің келіп тұр, иә. Неше раунд бар? Айтпаймын неше раунд екенін, бірақ бәрі күшті күшті тамақтар. Сол көбісін күтеміз енді. Негізі шынымен де мен M&M's қатты жақсы көремін, лучше Skittles. Да, Skittles лучше всего. Skittles ана ерінді ана Жа, ұнамайды иә. маған. Андай чупа чупс, чупа чупс. Жеші, сені күтіп отыр. Маған M&M's-тің үлкені ұнайды, андай томпақ томпақ бар ғой, сол дәмді. Орех ғой еще. Мынау онша емес. Иә, иә. Маған ұнамайды мына M&M's. Орех. Балалар, сендерге ұнай ма осы M&M's? Мен болдым. Комментарийға жазыңдар. Маған Skittles M&M's-тан ұнайды. Ұнайды ма? Иә. Давайте, екінші раундқа кеттік па? Давайте. Давайте. Көздерін жұмып отырыңдар. Ал, ашыңдар көздеріңді, сразу таңдай. Сулифа, давайте, тез тез, қарамаймыз, сулифа. Сулифа! Сулифа! Блин, менің соңғы. Сулифа! Мен бірінші. Айша бірінші. Мен всегда Қарамаймыз. екінші. Тездігіне қарамаймыз. Сегіз. Мынаны таңдаймын. Мұхамеджан. Блин, ешнәрсе жоқ походу қайтадан. Почти. Қарап отырмасаң Бір, болды, Айша. екі, үш. Нәрсе бар. Менде екі тал. Менде Тук. Менде көп. Тук. Айшада көп. Төртеу. Жаңа M&M's-тің орнында енді тук жеп отыратын болдың ғой. Ас болсын. Рахмет. Аружан, жалап жалап қойсай. Жалап отырмын так. M&M's-ті, M&M's-ті не Зато менде істедің? M&M's бар. Иә, жедің ғой. Зато мен толтырып төртеу- тұр. мен А, зато- жартысын жеп қойдың ғой M&M's-тің. Зато мен екі рет, мен уже екі рет я түсті, көп, аз түсті. Екеуіне де аз түсті ма? Иә. Мұхамеджан. Саған повезло да, аз аздан Иә. рахаттан. Білесің ба, егер сен екі тукты, цитат, екі тукты күніне жесең, онда сен семіріп, дрыж кеуде болып кетесің. Дрыж кеуде болып қалады. Не болып кетеді? Дрыж кеуде доп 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 доп, еш еш еш. Сөйтіп отырып қамап болсын. Доп шкибиде доп, ей, аяғым тиіп. Ә, Айша кайфово да. Айша, Тук ұнай ма білесің ба, саған? сен де дрыж кеуде болуың мүмкін. Бесеу жесең ба? Ойбай, сен бесеу жеп жатсың ба? Ойбай, мен вообще Жаңа M&M's диетада. тоже не превратилась. Мен диетадамын, мен диетада. Бір рет жемеймін деп диетаға отырып қалдың ба? Иә. Айша соңғысын жеп жатыр. Я на ПП. Ойбай, M&M's жеп ПП, что ли? Болды, Айша жеп болды. Достар, мен футбольный Не деуші еді осыны? Фишка, фишка. Аружан. Осыны жерге қойып, осыны жерге қойып та, көп көп ұзын қойып та, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Жүреді, короче. Біз бетін жабатын таппай, осыны таптық енді. Давайте, ал, үшінші раундқа кеттік, иә? Көздерін Сол. жұмыңдар. Видеосын не істемейміз. Үш. Сулифа, сулифа, сулифа сразу. Сына бірінші жасасаң ғой. Сулифа. Ойбай, мама. Аружан. Еще спокойно тұра қалған. Қарашы, деген адам. Сулифа. Сулифа. Ай, блин, я не- Давай, қарамай таңда. Ага. Сол сенікі, Айша сенікі. Ары ала бер. Выбрали. Ай, Аружанға повезло. Менде көп, менде көп. Менде көп. Менде. Е, мен попадаю ғой, алғашқы как раз ягода. Осыдан маған қайтадан аз түсті. Жаңағы мен. Айша еще таңдамағанда дым Достар, шыққан. маған аз түсті ғой қайтадан. Мә, Мұхамеджан бәрін аздан күшті болып жатыр, иә, Мұхамеджан? Маған Вот шынымен де тук түсті, қараңыздар. Туктың мусоры ғой. Жаңа өзім жеген қалдықтар ғой, нормально. Мә, Аружан повезло, иә? Екі алма ғой потом. M&M's пен алма. Даже мен таңдаған жоқпын ғой, маған просто Иә, қалдырды. повезло просто. Қазір қарап отыратын едім негізі, иә? Айша. Мен болдым. Айша. Қарасай Аружанға. Мен жеп алғам да за кадром. Аружан дәмді ма? Әй, Мұхамеджанға ең везучий болып жатыр. Өзінің каналында өзі ұтып жатыр ғой, короче. Аздап жеп жатыр. Аздан бәрін жеп жатыр ғой, бәрін. Зато жеп Дәмін. жатыр ғой. Барлықтарының вкустарын татамын. Иә, бәрінің вкусын татып жатыр. Келесі До конца дәл жей түссе, Жесейші енді, сол До үшін конца көп жеу қой. керек, до конца. Иә, ойна, ойна. Бүйтіп тұрып, салып тұрып, бір ұрса. Ұрып бере ма? Сен күтіп жетші. Бір минут па? Мен сенің орныңда аузыма тыға салатын едім. Мына Мұхамеджаннан шығады, кеше сторисіме салғанмын ғой, мә, аузына тығып жатыр ғой. Сосын ам деп отыр ғой. Қайтып жейсің, Мұхамеджан? Ұлдардың Не бәрі ғой? сөйтіп тыға ма, не? Шығып кетті. Давайте, ал, көзімізді жұмамыз, келесі төртінші раунд. Қазір қайтадан таңдаймын. Вынески, вынески. Көзін жұмар. Болды. Ашыңдар. Давайте. Міне, Сулипа. Сулифа. Мұхамеджан бірінші. Отойди, детка. Болды, болды, давай келесі. Сулифа. Аружан. Өзі барып кеткенде мен өзінің даусына. Достар, мен мынаны аламын. Давай, Айша ал. Айша қайсың? Айша ананы алайын деді ғой. Жоқ, мен ана камераға дұрыстап қойдым. Ей, жоқ. Қарады. Мына жоқ, қарашы, маған Жоқ. Е, қарады, жоқпын мен саған. О, менде Ұстады, сосын қойды да. Ой, мен Ендігіден бастап ұстадыңдар ма, соны аласыңдар. Бүйтіп істедім, ана камераға дұрыстап. Қазір қараңдар өздерің, монтажға саламын. Келесіден бастап кім ұстайды, соны алады. Достар, менде көп. Мен всегда везучий. Ну, маған ештеңе түспеді, мен қазір тарелка аламын да. Білесіздер ме, мен гуглдан іздеген кезде ең дәмді тамаққа тарелка шықты. Аружан. Болды, Аружан. Кішкене шыдасайшы, қазір келесінде может көп түсетін шығар. Маған түседі. Прикиньте, мына тарелканы жеп қоюға болады. Мама ішіне сүт қосады вообще кайф болады. Иә. Мә, қазір күшті нәрсе саламын ғой. Мам, Қазір емес, аяғында саламын вообще. Доритос, Супер. Доритос, Доритос. А, мен білемін. Болды, болды, болды. Болды, успокойтесь. Мен ұйықтай беремін спячканы. Спящий режим бе? Болды, Мұхамеджан бітірейін деп қалды, аз қалды. Несквик қой. Кайф, кайф. Несквикті мен каждый день жеймін. Айша, Несквик сен сразу жеп қойдың ба, не? Менде үш төрт ақ штук болған. А, иә, аз ақ салдым ғой. Болды, Мұхамеджан жеп бітірді. Ал, көзімізді жұмамыз, давайте, келесі раунд. Жұмыңдар. Ашыңдар. Сулипа, давайте. Сулипа. Футбольная команда. Сулипа. Давай, сразу, сразу алыңдар. Сразу, сразу. Аружан, шыңғырмашы құрсын. Бір, екі, үш. Менде ең көбі. А, а, а. Бір Халиба. Ең көбі үш жол болады екен. Мен всегда аз түсті, бір ақ рет көп түсті. Жаңағына. Айшаға не повезло. Мен я Вышла из ПП. Из ПП вышла, да? Болдың ба сен уже? Бір штук қана салдым оған. Мен рисковать еттім да, опять мына жерде ала салдым. Ойладым то, что ол жерде көп болады. Мама, неге сіз маған ас салып жатсыз? Сен өзің ғой ұта алмай атқан. Именно менің алдыма ас салып Сен өзің алдындағыны алма. Мұхамеджандікіне андай не салып жатсыз, нормально салып жатсыз, Аружандікіне көп салып. Енді сен өзің таңдасайшы, басқа өзіңе выбор келіп тұр. Е, менде вообще выбор болмады ғой. Иә, сонда да ұтып алып жатыр. Өзіңнен гөрі ана конкурстағы балалар бар ғой, мен ұтпаймын, ұта алмаймын, неге ұтпаймын деген сияқты ғой сенікі де, Айша. Неге ұтпай жатсың? Туф, туф. Туф. Все, все, все. Болды, ал көз жұмамыз, келесі раунд. Давайте. Қызық Қазір маған болып жатыр. көп түседі. Мамам қызық болып жатыр енді. Үш ашамыз. Давайте. Я Сулипа. готов, я знаю. Сулипа. Ту. Аружан, көршілерден ұят болды. Қайта не соңғы болды? Тұршы. Ал кім екінші? Қазір. Сулипа. Мұхамеджан бірінші, мен екінші. Ай, крыса. Давай, Айша. Байқұс, ай, байқұс. Давай тез тез, Айша. Айша, жаным, Айша. Бір, екі, үш. Сен через одну, Аружан, походу, да? Не екенін көрсетіңдер енді. Маған вообще выбор бермеді ғой. Дұрыс қой енді, Өзің үшіншісің. жеңіп отырсың ғой. Сен үшіншісің ғой. Сен ПП-сың ғой вообще, бұндай жеуге Мен болмайды. ПП-дан саған. шықтым деп айттым жаңа. А, шығып кеттің ба? Енді неге кірдің енді ПП-дан шығып? У меня ПП. Өзінен сұра. Ага, болса жеме, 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 болмайды. Сенікі мен жей салайын деп қойса. Доритос ұнай ма? Кімге ұнайды Доритос? Екеуі ұнайды. Аруш, сағаншы? Онша емес, Ашты ғой. Иә, маған да ұнамайды. Еще Ақтөбеде оны боқ деп санайтынбыз біз оны. Неге? Маған бір бала айтқан. Ақтөбеде ол өте острый болған ғой, мынадан 100 есе. А, Досым, Доритос ұнамайды ғой. Жоқ, жоқ, енді қолымды көтеріп жатқан жоқпын ғой. Жоқ, неге жылап жатсың? Бәрібір саған түскін. Енді бірдеңке жейін деген ғой. Құр отырғанша жей отырайын деп пе едің? Все, давайте, Мұхамеджан болады деді. Давайте. Мә, қазір ең соңына қоям ең күшті затты. Пожалуйста, көздеріңді былай жұмбашы, сендер ана мынандай былай қарап отырасың. Көрінеді ғой. Былай. Давай. Саусақтарын ортасынан былай қарап отырасың. Қой, қой, ешкім қарап Мына жерде дырка көріп. Ә, жөн бол. Үш ашыңдар. Так, сілер. Сулипа. Әлі қанша тал бар? Аз ақ қалды уже, последнийлер қалды. Су, Аржан. Сулипа. Қайтадан болды. Сулипа. Аружан, хейтерлар, Аружан айғайламашы деп жазады. Сулипа. Аружан айғайламашы деп жазады. Маған бәрі. Ал, Аружан. Бір, екі, үш. Ура, Мұхамеджанға бірінші рет ештеңе түсті. Тым түспеді. Менде Менде көп. Арахис. Соленый арахис. Фатиманың ең жақсы көретін. Ойбай, бісміллә, бісміллә. Все, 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 все. Менде көп. Давай, Менде давай, там Аружан. шығып кеттім, айттым ғой. ПП-дан шығып кетті мынау точно. Мен ПП-ға Айша күшті ме екен, жиі отырған. Мен ПП-ға кеттім. Орех ұнай ма, Айша? Вообще ұнамайды. Фатимаға қатты ұнайды. Саған ұнамай ма, Мұхаммед? Маған джин ұнайды, семечки. А. Маған мынау ұнайды, өте де ұнайды. Өйткені ол ашық, оның Фатима семечки страшно жейді ғой бізде осыны. Иә. Прям орешки. Күніне Өзі. екеу ма сондай жейді. Иә, Өз бір ақшасын екеу. алады да өзі сатып алады. Иә, орешки деп. Қазір мен Мұхамеджан. мен бүйтіп алып жатқан, мен ойладым то, что Аружанның алдында то, что вы будете ее жалеть, и оның алдына специально қойып қоясыз деп ойладым да. Сосын мен алдым да. Вообще мен ешкімді жалеть етіп жатқан жоқпын өйтіп. Просто біреу сала сала саламын ғой біреудің алдына. Мынау жесін деп Сіз жатырмын. ортаға А. көп септіңіз, ана жаққа аз, мына жаққа ештеңке. Естідің, ақылағы бар. Ол бүйтіп істеді ғой. Айналдырып, мен ауыстырып тастадым ғой бәрін. Соны айтамын. Мына все равно мен жеймін. Жоқ. Все, Аружан бітті. Жегісі келіп отыр Мұхамеджанның бәрібір. Ал көзімізді жұмамыз. Болды, қойшы. Мақтанбашы. Жұмамыз, болды. Үш. Сулифа. Сули, су. Сули. Айғайламаймыз. Давай, Мұхамеджан. Сули. Ой. Ай, Айша. Давай, Айша. Үлкенін алшы. Абыза алшы. Ең соңғысы ма? Послушайся, ана жүрегіңді тыңда. Жүрегім ай. Жүрегіңді Ұйқым тыңда. келмейді. Болды, соны ал. Ал, Мұхамеджан, сен кезең. Неге Аружандікін аласың? Бір, екі, үш. Айша жүрегін тыңдады, Мұхамеджан жүрегін тыңдамай, өзінің миын тыңдады, который ми жоқ екен. И мен маған выбрать қалмады. Все, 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 все. Кәдімгі жоқ. Қандай шоколад еді мына? Милка. Милка. Болмайды, болмайды, болмайды. Болмайды. Мұхамеджан, бір рет жемейсің енді, бәрі жемей отыр ғой. Мұхамеджанға что-то невезение, ішіне, жүрегіне түсіп кетті невезение. Бұл қазір мен точно стопроцентная выигрыш болады қазір. Ең соңғысы қазір. Мен білмеймін ол не екенін. Байқұс жаман. Ням, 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 ням. Ням, ням, ням. Даже. Болдыңдар ма? Давай, көздеріңді жұмыңдар енді. Болдыңдар ма? Көздеріңді жұмыңдар. Давайте, все, ашыңдар. Ең соңғысы, мынау раундтың ең соңғысы. Керемет затты өзі сендер жақсы көретін зат бұл. Давайте, ал, Сулифа. Қолымды. Сулифа. Сулифа. Мұхамеджан бірінші. Кім екінші? Сулифа. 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 Айша екінші. Давай, Мұхамеджан. Жемейсің де. Жемейсің де. Болды, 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 қазір ашылып қалды. Все, давай, Мұхамеджан. Таңасайшы. Ей, мама, қарап жатыр. Қарасай сразу, ал, Мұхамеджан. Бәрі мынадай істеді. Все равно, давай, Мұхамеджан, тез тез ал. Болды, соны ал, тарт өзің. Ашылып қалды, түк жоқ ішінде. Мен Мен де Аружан таңдамады, бірақ ең көбі. Мен таңдамаймын, бірақ маған бәрібір Мә, көбі түседі. екеуіңе вилка. Айша негізінде любимый, мен қатты любимый емес. Айша екеуміз попутались. Иә, екеуің шатастырып алдыңдар, иә. Давай, жеңдер, ал. Айша жегісі келіп отыр. Айшаға мына қалғанын бере салайын ба? Достар, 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 мына екеуі ғана роллтон жақсы көреді, мен рамен жақсы көремін, но хотя маған. Вы ничего не видите. Честно. Қызыма бере салайын десем, тегі. Тарелкамды ашып келіп беремін мен бағым. Болды, болды, болмайды ғой. Ойынды Мам, шығарып. Саған ақ бермеймін ақ. Саған ақ бермеймін ақ дейді. Көрдің бе? Мен саған айттым. Охо-хо. Ең соңғы тамақ болатын бұл. Черная бородасың ғой. Ойлай өзіңе қалыш не игра. Өзіне Өз, ей, екеуі ұрысып Белоснежка. Ролтонның қалған Фатима алып кетті. Үндемей кеп Ролтонды. Ей, Мұхамеджан, үндемей кеп Фатима Ролтонды алып кетті. Аружанның аузына қарап отырмын да мен. Аружан негізі роллтон жақсы көреді. Аружан рамен жақсы көреді, Ролтон емес. Рамен ешкім жақсы Ролтон ұнай көрмейді ма, ғой. ұнамай ма? Дәмі онша емес пе екен? Жоқ, дәмді. Дәмді ма саған? Ролтоннан Ұнайды? 100 есе күштірек. Ролтоннан Ролтон 100 есе күштірек па? Ролтон доширактан 100 Ой, Ащы ма? Раменнан 100 есе, миллиард есе дәмдірек. Саған, значит, роллтон ұнайды, иә? Ал менің ойымша, Ой, нөл, мен нөл, роллтоннан нөл. просто алдында құсып жібердім, так что Сонда да жеп Невыносимо. отырмын деп қойсайшы. Иә, көзі қызыртып. Все, бітті, Аружан жеп. Достар, біздің видеомыз аяқталды. Мені қолдаңыздар, мына екі қыздарды. Қолдаңыздар. Мыналарды Қолдаңыздар, вообще қолдаңыздар, қолдамаңыздар. қолдаңыздар. Мынаны қолдай беріңіздер. Мына вообще фу, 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 фу. Екеуі тете біздің үйде. Аня, уже басталып жатыр. Соғыс болдық. Болмадық, видеоның аяғында тағы да соқса. Аружан, ұятсыз. Сосын сені аяқ тастайық. Болды, давайте, все, аяқтаймыз. Лапша, лапша. Все, осымен видеоны аяқтаймыз.